қытай сарапшылары қазақстан президенті нұрсұлтан назарбаев ұсынған бес әлеуметтік бастамаға қатысты пікір білдірді орталық ұлттар университетінің шекаралас елдерді зерттеу институтының профессоры философия ғылымдарының докторы у Чуке қазақстанмен етене таныс 2013 жылдары жоғары оқу орындарының арасындағы тәжірибе алмасу кезінде еуразиялық Құлттық университетінде қызмет еткен бейжіңге оралған соң жібек жолындағы батысқа бастайтын алғашқы мемлекет қазақстан жайлы жазбалар атты кітап шығарған сарапшы елімізде болып жатқан оқиғаларды үнемі назарда ұстайды ол қазір өтіп жатқан бүкіл қытайлық халық өкілдерінің сессиясында да дәл осындай ұсыныстар айтылды дейді бейжіңде де астанада да халықтың әл ауқатын арттыру мәселесін бірінші кезекке қойып отыр нұрсұлтан назарбаев әрбір отбасына баспаналы болуға мүмкіндік беретін және жалақысы төмен жұмысшылардың салық жүктемесін азайту жөнінде дер кезінде бастама көтерді деп отыр қазір кез келген мемлекет әлеуметтік мәселелерді бірінші орынға қоюы тиіс қытайда жоғары оқу орнын тәмамдаған маман өз ісін ашу үшін несие ала алады бастапқы үш жылда оның пайыздық үстемесінен босатылады бұл жастарға үлкен мүмкіндік сол сияқты нұрсұлтан назарбаевтың бес әлеуметтік бастамасы да бүгінгі заманның және гүлденіп келе жатқан елдің дамуы трендіне сай келеді қазақстан сөзсіз орталық азиядағы көшбасшы мемлекет бұл ел президентінің еңбегі